Павлодардағы жастар мектебінің оқушысы қолжазбаны цифрлық форматқа көшіретін бірегей бағдарлама жасап шығарды, ал ақтаулық оқушы жерді суаратын робот құрастырды. Қашықтан оқу кезінде уақытты құр жібермеген талапты оқушылардың IT саласындағы жетістігі жайлы меншікті тілшіміз Болат Аманбаев баяндайды. Машинкасында терілген ескі құжаттар және қаламмен жазылған хаттамаларды сандық форматқа ауыстыру үшін енді компьютерді қайта терудің қажеті жоқ. Тек Android жүйесіне арналған тың бағдарламаны жүктеп алсаңыз болғаны. Шамалы уақытта қажетті құжаттың электрондық нұсқасы дайын болады. Бұл бағдарламаны Алар Берікұлы 2 ай ішінде жасап шықты. Распознавание текста начинается с обработки. Қосымша алдымен қара ақ түсті жазбаның бастапқы нұсқасын сканерлеп алады. Содан кейін әріптерді ажыратып, сөздерді сегменттеу процесі жүргізіледі. Кейін нейронды желілерге түсіп, дайын болып шығады. Яғни рекуррентті нейрондық желіні біріктіру арқылы кез келген қолжазбаны тани алатын жүйе жасалды. Енді патент алған соң Play Market-ке жүктеледі. Халыққа тарату, интерфейс жасау, это уже болашақта соны қиын жағын біз өттік уже. Енді сол оңай жағын бітіреміз де, сосын уже полный комплект бағдарламалық қосымша ретінде бұқараға таратуға дайын боламыз деп ойлаймыз. Ал ақтаулық оқушы Диана Қуанбай көгалмен жылыжайды суаруға арналған робот ойлап тапты. Машина жердің ылғалдылығын өлшеп, автосуару жүйесі арқылы су құяды. Алдынан шыққан кедергіні де бірден анықтайды. Қолданысқа енгізу үшін бұған қауіпсіздіктен қорғайтын корпус қажет, жаңағы айтып отқандай жетілдіретін қосатын детальдарымыз бар. Күн панелі, GPS, датчигі сияқты, яғни сіздің телефоныңызға көрініп тұрады қанша энергия қалған, қанша су қалғаны. Өнертапқыш бірегей жобасымен наурыз айында өтетін республикалық байқауға қатыспақ. Оған дейін роботты күнбе-күн жетілдіріп, мектептің жылыжайында сынақтан өткізеді. Болат Аманбаев, Аягөз Оралбайқызы, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.